Құдіреттің бұйрығы амалдардың абзалы. Бұл өміріңнің ағымын өзгертіп өмір салтыңды реттейді. Кейде шүкірліктің көрінісі де бола алады. Әрине ағайын, әңгімемізді былай бастаудың өзінің себебі бар. Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен. Эфирде маңызды мәселе. Бағдарламамыздың дәл бүгінгі тақырыбы намаз бастаудың оңай жолдары қандай деп аталады. Ал енді біздің студиямызға келіп жайғасқан қадірлі меймандармен сіздерді таныстырып өтейін. Алматы қалалық Ибрахим мешітінің бас имамы Серікжан Еншібайұлы ағамыз және де белгілі тұлға, жазушы, публицист Әшірбек Көпішев ағамыз бүгін бізде қонақта. Ассалаумағалейкум ағалар, қош келіпсіздер. Ассалаумағалейкум. Енді қош келіпсіздер ағалар. Жалпы Серікжан аға, әуелгі сауалды өзіңізден бастасам деп отырмын. Мынау адамзатты жетелейтін қасиет ол намаз ғой. Жалпы осы Құранда намаз сөзі көп мадақталған ба? Және де неге намаз күллі құлшылық атаулыдан жоғары тұрады? Осыдан бастайықшы. Бисмилла, алхамдулилла, уассалату уассаламу аля расулилла, амма баъд. Намаз, өзіңіз айтып отқандай, бұл біздің ислам дінінің тірегі болып саналады. Құран кәрімде көптеген аяттарда Алла тағала тікелей намазды оқуды, зекетті беруді қоса айтып кеткен. Намаз сондай-ақ бұл жаңа айтып өткендей пайғамбарымыз алейхиссалату уассалам деді, кімде кім намазын түзейтін болса, намазды тұрғызатын болса, ол дінді тұрғызған. Ал кімде кім намазын жоғалтатын болса, яғни намазды тәрк ететін болса, ол дінді тәрк еткен деген мағынадағы көптеген хадистер бар. Яғни бұл да бұл намаздың қаншалықты маңызды құлшылық екенін білдіреді. Сонда Құран кәрімді қарап отырсақ, өткен пайғамбарлар, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямға дейінгі пайғамбарларды қарасақ, барлығында намаз құлшылығы бар. Өйткені барлығында Алла тағала оларға намазды бұйырды. Иса алейхиссалам бесікте жатып сөйлеген кезде де маған Алла тағала намазды бұйырды деп айтады. Яғни бұл намаз құлшылығы бүкіл пайғамбарлардың орындап келген құлшылығы болып саналады. Яғни сондықтан бұл былай айтқанда бір арнайы құлшылық деп айтсақ болады. Тек қана жаңағы бір сәжде емес, рүкү сәжде, оған жаңағы арнайы дайындалып, тазаланып, дәрет алып Алланың құзырына шығу. Сондай-ақ намазда Алла тағала Жәбірел періште арқылы емес, тікелей миғражда пайғамбарымызға міндет қып жүктеді. Бүкіл пайғамбарымызға үмметіне жүктеді. Яғни тікелей өзіне намазды. Сондықтан бұл құлшылықтың орны ерекше ислам дінінде. Бес парыздың бірі деп айтамыз. Пайғамбарымыздың хадисінде айтқандай, діннің жаңағы бес тірегі, дін бес нәрсенің үстіне құрылған дейді, соның бірі жаңағы осы намаз құлшылығы. Ақыретте Алла тағаланың да алғаш болып сұрайтын құлшылықтарының бірі. Осылардың барлығы былай айтқанда біздің намаздың қаншалықты маңызды құлшылық екендігін. Әрбір мұсылманмын деген адамның міндетті түрде намаз оқу керек екендігі, намаздың парыз екендігі. Бұл баршамызға аян. Сондықтан Құранда Алла тағала намаз жайлы айтқан кезде уақимус сала, яғни иқама деген намазды тұрғызу, намазды былай айтқанда мән беру, оған жаңағы салғырт қарамау мағынасындағы сөзбен қоса қолданады. Тек қана жаңағы намаз оқу деген сияқты емес, намазды былай айтқанда тұрғызу, оны былай айтқанда ол бір діннің тірегі екендігін арнайы аяттарда Алла тағала көрсетіп отыр. Әрине, жалпы мына ислам ғұламалары айтады екен дағы, Алланың алдында қадіріңді білгің келсе, мына дүниеде не істеп, не қойғаныңа қара деп. Жақсы, мынау нақтылы тұшынбетіп жауап бердіңіз. Енді Әшірбек аға, келесі сауал өзіңізге. Жалпы мынау ең алғаш осы намаз үйреткен адамды жалпы жанымызға жақын тартып, әрдайымда бір жақсы көріп жүреміз, осы тұста құлшылыққа ден қоюыңызға себепкер болған кісі туралы немесе оның атын атамасаңыз да бір жақсы сипаттарын, қасиеттерін айтып беріңізші. Қай кезде реті? Түсіндім. Енді біздің ұрпақ жалпы соғыс біткеннен кейін кейінгі жылдары жарық дүниені көрген адамдар. Ол ұрпақ ар жағында қиыншылық, кеңес үкіметінің қиын қыстау, не бір зорлық зобалаң қанды қырғындарының барлығын көріп, соның кейін жаңа өмірге тағы да бет ашылама деп үміт етіп жүргенде біз дүниеге келіппіз. Сол біз көзімізді ашып, бала кезімізде елде, ауылда үлкендерге қарап, жан жаққа қарап, мал жанды егінді аралап үлкендермен бірге жүргендегі түйген түйініміз әлгі кісілер көбіне-көп тығылып, жалтақтап, тығылыңқырап намаз оқып құлшылық қылатын. Біз оны түсінбейміз. Сөйтсе бұл Сталиннен кейінгі күллі
әлемді мен ғана ұстап тұрам деген өте бір қан төгісті жақсы көрген сондай төңкерісшіл міндеп мен елдің бәрін теңестірем деп Ленин мен Сталиннің екеуінің бүкіл идеологиясы сол ғой. Сонан кейінгі бір жақсы күннің бір жарқап шыққан секілді жаңадан таң атып келе жатқандағыдай бір жақсы уақыт екен. Сонда біздің әкелеріміз әсіресе аналарымыз да тығылып кішкене тығылып жасырдым намаз оқиды. Намазды түсінбейміз, сонда тұрады, басын сәждеге қояды, жерге қояды, қайта тұрады. Онда біз мектепке бармай тұрғанда. Сонда қарасақ, бұл күні дүниеден Алланың жаратысымен келатқан құдіретті намазды олар тастамай жүрген. Қандай бір уақыттарда тастамай жүрген. Ең алғашқы ұстаздарымыз, өмірден көрген жақсылығым, біздің қатарымыз сол деп ойлаймын. Соның кейін бізде жай кеңес үкіметінің өмірін қызықтап, жастық, жаңа комсомолдық шақтармен жүріп, кейін дамып өсіп келгеннен кейін, біз ойладық, бұл ескі нәрсе ғой деп. Бұл өмірге, қоғамға қандай қаншалықты қажет деп ойладық. Бірақ сол кезде жаңағы үндемей отырып, бір ауыл киіз сабап, киіз түтіп, жын түтіп, киіз сабап, әр үйге әппақ киізден жайнамазды таратты. Сонда біз кішкентай баламыз жаңа киізді тепкілеп жүріп, киіз суды тепкілеп жүріп, таң қалдық, қайран қалдық. Неге әр үйге аналарымыздың бәрі жинап киіз не таратады? Сөйтсе барлығы намаз оқиды. Соны айт кезінде, басқа кезде осындай тәжірибені көріп, кейін кеңес үкіметінің жақсылығын көрсек те, жоғарғы оқу орнына келгенде маған сәті түсті. Әкем мыңылдап оқып отыратын ескі Құран есімде қалды. Әкелеріміз сол Құранның несін көрейік деп, мына университетке түскен кезде араб бөлімін бірден бірінші курстан таңдап алдым. Мен сол әкем есіме түсіп сол кезде. Міне біздің ұрпақ осылай арғы жақты көріп, арғы жақтың қиындықтан шыққан үлкен ата әжелерімізді көріп барып, осы мына жарық дүниеде, мына кейінгі өмірде соған келді деп ойлаймын. Мен де соның біреуімін. Жақсы, Әшірбек аға, мына ахуалды саралап, бәден бір естеліктерін бөлісіп жатырсыз. Алла разы болсын. Енді Серікжан аға, жалпы мынау иман деген бұл ең бір қасиетті, ең қадірлі ұғым ба? Енді осы тұста иманға шақырған кезде мынау пайғамбарымыз алейхиссалам жалпы елмен қандай қарым-қатынас жасаған? Мынау ақ пен қара айқасқан заманда және де бай мен кедей бақталасқан заманда пайғамбарымыз адамдардың жүрегіне қалай жол тапты? Осы мәселені айшықтап берсеңіз. Алла тағала Құран кәрімде айтады, егер сен дейді жанындағыларға, яғни Алланың мейірім рахымымен сен осы жанындағыларға, құрайыштықтарға айтқанда жұмсақ сыңай танытып, оларға былай айтқанда бір мейіріммен, сондай жұмсақтықпен мәміле жасамағанда, яғни уағыз исламды жеткізбегенде олардың бәрі қашып кетер еді дейді. Яғни пайғамбарымыздың бірден бір қасиеті ол жұмсақтық. Олар қаншалықты жаңағы қателік жасасын, пайғамбарымызға бір зорлық зомбылық көрсетсе де, бұлардың білмей жасап жатқандығын, Алла тағалаға қарғыс айтпастан, бұларды былай айтқанда хикметпен, даналықпен бұларға дінге шақыра білді. Нәтижеде саналы жылдар деп айтсақ қой, саналы жылдардың несінде нәтижеде қаншама мұсылман араб жазирасы былай айтқанда исламға келді. Бірден бір айтқанда пайғамбарымыздың жаңағы көркем мінезі, жұмсақтығы, адамдар жаңағы бірден барлығы болып кетсін деп емес, жәймен деп болады. Қазіргі кезде жаңағы былай айтқанда баспалдақ сияқты жайлап-жайлап дінге келеді деген сияқты осындай бір әдістерді қолданды. Бұл енді әрине Алла тағаланың тәрбиесіндегі, Алла тағаланың көрсеткен Құрандағы таблих дейміз ғой, дінге шақыру әдісін қолданып Алла тағала осылай пайғамбарымыз былай айтқанда қаншама бізге дейін бүкіл әлемге жаңағы ислам жайылуына бірден бір себеп болды деп айтсақ болады. Сондықтан адамдарды дінге шақырған кезде біздің қолданатын әдісіміз осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның әдісі болу керек. Жұмсақтықпен, Құрандың басқа да аятында келеді ғой, астағфирулла, удуу иля сабили раббика дейді, бил хикмати уал мауизатил хасана дейді. Алланың жолына, Алланың дініне былай айтқанда бірінші даналықпен, хикметпен, сондай-ақ көркем уағызбен шақырыңдар дейді. Сондықтан
көркем уағыз дегеніміз, жаңа айтып өткенде, әр нәрсенің, әр сөздің айтылатын орнында, уақытын, сондай ақ біз қазіргі тілмен айтсақ, аудитория қарсындағы адам дәрежесі қандай, сәби болса, сәбиге басқаша, үлкен кісіге басқаша деген сияқты қарт кісіге осылай жеткізуіміз керек. Жақсы аға, әдемі жауап бердіңіз. Енді Әшірбек аға, жалпы мынау көп адамда мынандай бір ой қалыптасқанды, осы намаз оқысам бар қызықтан құр қалам, жаңа көп нәрсеге үлгере алмаймын деген сияқты ой бар. Бірақ енді мынау зерделі көзбен қарайтын болсақ, мына жетістікке жеткен адамнан нығметке көп кенелгендердің дені осы құлшылыққа ықылас қойған адамдар екен. Мысалы, аузында Алласы бар, бойында жиғаны бар азаматтар. Жалпы мынау құлшылыққа махаббат артқан сайын жүрмей тұрған іс, көрмеуі қиын мәселе оңай шешімін табатын сияқты. Сіз қалай ойлайсыз, келісесіз бе осы пікірмен? Бұл пікірмен келісу ғана емес, бұл жерде адам көзі жете, ол үлкен жастағы адам болсын, немесе жаңағы жасөспірім болсын, орта жастағы жігіт болсын, не қыз, немесе келін болсын, бірте-бірте қандай дәрежеде бастаса да намазды, немесе бастамай тұрса да, бірте-бірте кәдімгі мұхитқа сүңген кәдімгі азулы, кәдімгі алтын балық секілді өзі адам сезіне береді тереңдеп. Мен өз басымнан өткен нәрсені айтып отырмын, өзімнің айналамдағы нәрсені айтып отырмын, өйткені мен жамағатым бар жоқ. Ал енді шын мәнінде адам намазды бастайын ба, бастамайын ба деп оқу, бастау, ол әлі оның дайындығының қаншалықты Аллаға деген жүрегінің анықтығы, ашықтығы, оның түсінігі мен санасына Алла қаншалықты құйды, қаншалықты арнасын ашты. Сол саладан келетті, оның ойы шығады сөйерден. Бәрімізде болған нәрсе, әлі де бәлкім бәрімізде тұрған шығар, әсіресе біз секілді жамағаттарда. Сондықтан да намазға келген, немесе келсе де мен әлі ертемін ғой, мен кейбіреулер зейнетке шыққаннан кейін ақ оқимын ғой деген нәрсе біздің қатарымызда өте көп. Тіпті кейбіреу сен намаз оқитын десе, түрпідей қарап әлі күнге дейін бұл қалай деп таң қалатыны бар. А кейбіреулер мысалы басқа елдерде өздеріңіз білесіздер, кішкентай бесігінен бастап ол намазды тербетіліп өскен. Елінде сондай шындық бар, ақиқат, Алланың ақиқатын ақтығы қисаймаған ол жақта көбінде. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жасыл туы. Біздің елдің басынан өткен тағдыр, тарих, біз оны ескеруіміз керек. Және әсіресе соның біздің отарлаушы елдің, Ресей сияқты отарлаушы елдің идеологиясы менен бұрынғы ұлттық дәстүрде, мәдениетте бәрі талқандалып, соның ішінде Құранды ұстаған намаз ескіше, тіпті намазға бет бұрған адамдарды бірден кеңес үкіметінің ар жақ бер жағында атып кетіп отырған ғой. Елдің көзінше. Бұл шошыну, бұл көшпелі. Біз көшпелі исламды алып жүрген адам болатын болсақ та, сонау 7-ші ғасырдан, 8-ші ғасырдан бері сонда да сол қатты соққы болды да, кейінгі идеологияны талқандап, сөйтіп кейінгі ұрпақтарға қорқыныш әкелді. Сол қорқыныш үлкендердің, бізден үлкендердің тіпті ішінде әлі жүр, біз қатарлар тіпті әлі түсініп-түсінбей жүр, біз секілді. Кейінгі жастар жақсы келатыр, қатты келатыр. Аллаға шүкір, мынау асыл арна сияқты арнамыз бар. Құран барлығы қол жетімді. Иман дейтін болсақ, сөйлесетін имамдарымыз бар. Мысекен секілді осы қанша, мысалы, үфтияттан бергі имамдардың қай-қайсын айтыңыз. Үлгі дейтін болсаңыздар, қарсыңыздағы бүкіл мұсылман елдерінде үлгі тұр. Осының бәрін ойлаған кезде, мен әлі біздің замандастарымызда, ойын оқысам бекен, оқымасам бекен деген күмәннің көптігі сонша, мен өз басым содан қақ жарып өттім. Оңай болған жоқ. Жақсы аға, мынау сауалыма тұшымды жауап қайтарып, тәжірибеңізбен бөлісіп жатырсыз. Жалпы мынау бізді YouTube жалпы видео порталы мен Instagram әлеуметтік желісінен бірнеше көрермендеріміз де тікелей эфирден тамашалап отыр. Сондай-ақ бізге хабарласқан көрермендеріміз де бар екен. Соларды эфирге қосып көрсек деп отырмыз. Сауалдары бар секілді. Ассалаумағалейкум. Ну, говорят, намаз исцеление, я читаю намаз и все равно болею. Хотя 8 лет читаю намаз, даже уже 10-й год пошел. А почему-то все равно болею. Жақсы, Серікжан аға, енді бұл сауал тікелей өзіңізге қатысты. Енді көрерменіміз қанша жыл намаз оқиды екен,
енді өзінің жаңағыдай ауруын айтып жатыр. Жалпы бұның еміне де жалпы сол төңірегінде түсіндіре кетсеңіз. Жалпы қалай оқу керек? Қалай? Енді бұл өмір біріншіден бізге адам баласына сынақ ретінде біз жаралдық. Бірінші есімізден шығармауымыз керек. Әркімнің басына әртүрлі сынақтар келеді. Аллаға жаңағы құл болып, намазын тастамай оқып жүрген адамға сынақ келмейді деген нәрсе жоқ. Оған тіптен қиын сынақтар келу мүмкін жаңағыдай. Өйткені Алла Тағала сүйген пендесіне әртүрлі сынақтар береді, қиын сынақтар береді, соны көтер алатын сынақтарын. Сондай-ақ кейде біздің басымызға ауру сырқау келген кезде Алланы еске алып, Алла Тағалаға жақындап, тақуалығымыз одан да артып жатады. Сондықтан біз айтамыз, кейде ауруларымыз сол өткен күнәларымызға кафарат, яғни күнәларымыздың кешіруіне себеп болады деп. Өйткені адам баласы әлсіз жаратылыс, Құранда бірнеше аятта келеді. Яғни басымызға іс түспесе, біз шынымен де жаратқан иемізді Алла Тағаланы ұмытып кетіп жатамыз. Сондықтан Алла Тағала әртүрлі ауру сырқаулар беріп жатады. Бірақ Алла Тағала бір ауру жаратса, берсе, оның да шипасын қоса жаратқан. Оның шипасын іздеуіміз керек, жаңағы әртүрлі мамандардан сұрауымыз керек, мысалы денсаулығымызға байланысты. Әрине, шипаны беруші Алла Тағала себептерін жасап, Алладан шипа тілеуіміз керек. Құранның өзі мұсылманға шипа, Құранда айтқандай Алла Тағала мұсылмандарға, мүминдерге Құранды шипа ретінде түсірді. Сондықтан Құранды оқып шипа ретінде Алладан дұға тілесек, иншалла ауырымызға шипа табамыз. Ол пайғамбарымыздың кезінде бір әйел өзінің баласының науқастанып келгенін айтып шағымданғанда, сен Құран оқып білмейсің бе деп әйелге. Яғни Құранды оқып баласына жаңағы шипа тілеуін, Құран аяттарының шипа екендігін айтқан. Сондай-ақ қазіргі кезде көптеген дәрі дәрмектердің барлық қол жетімді. Біздің былай айтқанда ислам шариғатына байланысты пайғамбарымыздың жаңағы емі, домдары бар, соларда жасап, нетігі емделуге болады. Сонда әрине, енді науқас адамға байланысты, дінімізде намазына байланысты жеңілдіктер бар әрине. Егер жаңағы дәретке байланысты болсын, басқа да науқасы қандай науқас, мысалы соған байланысты, егер шамасы келмей жатса, мысалы пайғамбарымыз хадисінде айтады, егер сіздер намазды шамаларыңыз келсе тұрып оқыңыздар, оған шамаларыңыз келмесе отырып оқыңыздар, оған шамаларыңыз келмесе жатып болсын, Алла Тағалаға намаз құлшылық жасаудан еш уақытта тоқтамаңыздар дейді. Яғни намазды тастауға болмайды қандай жағдай болмасын, бірақ оны жаңағы шамамыздың келгенше оқуға тырысуымыз керек. Яғни науқасымыз егер кедергі жасап жатса, Алла Тағала оны жауапты етпейді. Сондықтан әрине намазыңыз қалай сіздің қолыңыздан келеді, солай сол құлшылығыңызды жасауға тырысуымыз керек. Жақсы аға, көрерменіміз өзінің мазалаған сан сауалдың жауабын алды деген үміттеміз. Енді Әшірбекке бір нәрсе қосу керек болды ма? Әрине аға. Бұл сүйген өте дұрыс айтып отыр. Бұл қасиетті Құранның өзі күллі ғаламның адамзатты ұстап тұрған заңын айтады. Ол барлығымызға шипа, сау адамға да шипа. Ал енді сүйген айтқандай жаңағы, мысалы Аюб ғалейхиссалам төсекті таңылып жатты. Аллаға жалынды. Жалынды, жалбарынды, мені құтқар деді. Бірақ Алла Тағала оған жауабын бере отырып, ең ақыр аяғында оны жазып, сауықтырып алып шықты. Бірақ ол пайғамбар Аюб ғалейхиссаламның дұғасы өте биік болды, жоғары. Мына қу тіршілікте, мына қу өмірден жоғары ол Алланың құзырына жақын болды. Сондықтан бір жерден мысалы шипа табылды, Алла Тағала шипасын дәл келтіріп алып шықты. Біз мысалы дәрігер дейміз. Ғалым, ана жерде анандай ғалым, ана елде анандай ғалым бар екен, олар дәрігер оны емдейді екен дейміз. Ол Алланың бұйрығы. Алланың бұйрығынсыз адамзатта бірде бір адам ауырмайды, бірде бір адам қайтып одан жазылатын болса Алланың бұйрығымен жазылады. Оның сәйкес келетіні қай елге барып, қандай шипа көрсе де, қандай ем алса да оны жамағат білу керек. Ол Алланың құзырымен ол жақтағы ғылым, ілім, білім, дәрігерліктің бәрі Алланың құзырында тұрған жай амалдар. Себептер. Сондықтан Алланың құзырындағы Алла бұйрық берілгеннен кейін ол адамдардың қолымен жасалынады. Сондықтан
жаңағы жамағатымыз шын мәнінде арғай тез жазылып кетсін, жақсы болсын. Бірақ балалардың Аллаға деген жүрегінен, Аллаға берілген өте биік иманнан айырмау керек. Еш уақытта. Әрине. Арғы дүниеде ондай адамға жарқырап жайнап, жарық өмір жарқырап жайнап тұрады. Мына өмірді мен ғана өлшей беруге болмайды. Әрине аға, мынау орынды сұраққа ұтымды жауап беріп отырсыздар. Көп-көп рахмет. Енді Серікжан аға, жалпы мынау намаз барлық берекенің бастауы екенін білсе де, жалпы намазға дайын емеспін дейтіндер бар да. Біреуі мысалы арабша білмеуін сылтап өтсе, біреуі сүре жаттай алмайтын сылтап өтеді. Енді осы ретте айтыңызшы, мынау бастапқы кезде намаз оқуда мына ғалымдар арабша меңгермей-ақ бір-екі ақ сүремен бастауға бола ма? Және де мысалы біреулер тек таң намазын ғана оқып жүрмін дейді, немесе тек жұмаға ғана барып жүрмін, мынау бой үйретіп алғанша осы дұрыс па дұрыс емес па деп ойлап жүреді. Осы жөнінде әңгіме қозғасаңыз. Әрине, Аллаға бет бұрып Алла тағаланың парызын орындауға көптеген кедергілер болып жатады. Енді әрине мынау жақсылыққа қарай адам ұмтылған сайын, Алланың жолына қарай ұмтылған сайын шайтан лағынетті кедергі болуға тырысады. Оны жағы барынша кешіктіртуге, барынша сол жолға түспеуге әрекет жасайды. Оны жағы не істейді? Әлі өмірі ұзақ сияқты қып, ертең ажал келетінінен, әпсетте біл айтқанда ажал келіп қалатындығын ұмыттырады оған. Сондықтан оны істейді? Әлі айтқанда жаңағы айтқандай зейнеткерлікке шыққаннан кейін оқимын, жұмыстан қолым босағаннан кейін оқимын деген сияқты алдатады оны. Сондықтан адам негізі не істеу керек? Ақылды саналы адам ол жаңағы бұндай жақсылық игі істерді кешіктірмеуге тырысу керек. Оған жаңағы айтқандай бірінші құрбысы, досы болса соған ілесіп бастап кетсе, бірінші жаңағы тазалығын нелерін үйретсе, дәретін ғұсылын деген сияқты үйретіп бастап кетсе, бірінші жаңағы намаздың қимылдарын үйреніп алса, одан кейін ең бірінші мысал айтатын болсақ, намаздағы ішкі парыздардың бірі қырағат дейміз. Ең азынан үш аят фатиханы немесе ықыласты жаттап алып бастап кетуге де болады. Кішкентай қысқа сүрелерді да. Енді жас ерекшелігіне байланысты кейбір кісілердің көңкістерінің тілі келмеуі мүмкін арабшаға бастап кезде. Ондай кісілер жаңағы тілінің келгенінше сол арабша жаңағы сүрелерді жаттап алып жайлап бастай беретін болса, ол кімде кім Алла жолына қарай ұмтылатын болса намазға, Алла тағала оған жеңілдік береді. 70-ке келіп Құран жаттап атқан кісілер бар. Үлкен-үлкен әжелер бар, 70-ке келіп ниетімен, шын ықыласымен Құранға бастағаннан кейін Құран жаттап Құранға түсіп жатқан. Сондықтан ол шын ықылас ниет қоятын болса, оған ештеңе жаңағы ауыр келмейді. Ең бастысы не істеу керек? Бастап кету керек. Мәселе жаңағы мен де дайын емеспін әлі күнәлер істеп қоямын, жаман сөздер айтып қоямын деген сияқты әртүрлі сылтауларды айтады. Негізінде намаз адамды жаманшылықтан тияды. Біз жаманшылықтан тыйылып, жаман әрекет сөздерімізді тастағаннан кейін бастағымыз келеді. Негізінде Құранда айтқандай иннас-салата танха анил фахшай вал мункар дейді. Еш күмәнсіз намаз арсыздықтан, жаманшылықтан тияды дейді. Сіз ана жаманшылықтарыңызға тыйылғыңыз келсе, намазға бастауыңыз керек та. Намазға бастағаннан кейін намаз өзі сізді тәрбиелейді ары қарай. Өйткені сіз Алланың алдына сәждеге барып, өзіңіздің пенде құл екендігіңізді сезіне бастайсыз. Сондықтан сіз тәрбиеленесіз. Жақсы аға, көрермендерімізге тұшымдетіп жауап бердіңіз. Енді мынау бізге тағы да хабарласқан көрермендеріміз бар екен, байланысқа осы көрсек. Сау болыңыз болса. Айта беріңіз. Намазға жығылғанда қандай көмек болады, қандай қасиеті, сосын Алла тағала сүйген құлына сынайды дейді ғой, соның мағынасын түсіндіріп айтып берсеңіздер, ренжімесеңіздер. Аға, жақсы, мынау намаздың қадір қасиеті, жалпы мынау құлшылыққа сабыр, сондай ақ мынау сынақтар турасында сауалдар келіп отыр аға. Енді намаз ең біріншіден біздің әрбір мұсылманның парызы, міндеті, былай айтқанда намаз. Сондай ақ бұл намаз мұсылманның миғражы дейміз. Намаз бұл Алла тағаламен байланысты келей. Былай айтқанда Алла тағала қарапайым түсіндіретін болсақ, Алла тағала сізді күніне 5 уақыт сізді өзінің құзырына шақырып отыр. Міндет деп. Яғни өзінің жаңағы қабылдауына десек болады, қазіргі кезде тілмен айтатын болсақ. Оған жаңағы дайындалып, тазаланып, Алла тағаланың құзырына шығып, Алла тағалаға былай айтқанда құлшылық жасаймыз. Сондықтан әрине намазды пайғамбар хадистерінде айтады.
Намаз адамның күнәләрін өшіреді дейді, өткен күнәләрдің барлығы. Бізде пенде болғандықтан өткен өмірімізде қаншама күнәлер болуы мүмкін. Сондықтан кімде кім жағы күнәлерінен арылғысы келсе, ол намаз оқу керек. Сондай-ақ қандай қасиеттері болады дегенде, намаз оқыған адамның бірінші айтқандай жүрегі тазарып, бойындағы жаман қасиеттерінен арылады. Мынау намаздың жалпы құлшылықтарының мақсаты бар, адам баласын тәрбиелеу. Намаздың ең басты мақсаты адамның өзінің құл екендігін сезіну. Аллаға жаңағы сәждеге басымызды қойып, өзіміздің қолымыздан ештеңе келмейтін, Алла Тағала бізді тура жолыңа сал, бізді адастырма, өзің жаңа нығмет берілгендер жолына салды, күніне қанша мерет Аллаға жалбарынамыз, Фатиха сүресін оқып. Сонда біздің өзіміздің ең басты намаз, сен пендесің, Алланың жанында құлсың, Алланың көмегінсіз ештеңе қолыңнан келмейді. Тура жолда болдың ба, тура жолға түстің ба, ол Алланың көмегімен түстің. Осыны түсініп, Аллаға былай айтқанда құлшылық, құл болу сезіну басты. Адамда ол сол сезім болса, ол шын мәнінде намазын дұрыс оқып жатыр. Ал намаз оқып жүріп әрине, оның жаңа апамыз айтқандай, бір қадір қасиет, көркем мінез, өзгеріс, жақсыға бір өзгеріс болмаса, оның әлі намазында әлі кемшілік бар деген сөз. Сонда намазымызды түзетуге, намазда хушу дейміз ғой. Ең басты жаңа былай айтқанда, Алланың алдында тұрғандығын, Алла Тағаланың бізді бақылап, көріп, естіп, барын көріп тұрғанын сезіне білу. Алланың былай айтқанда құзырында. Қарапайым бір басшының алдына келіп, қабылдауына келсек, біз киімімізді түзетіп, басқа сол кісіге былай айтқанда барлық назарымызбен ауып кетеміз. Ал біз Алланың құзырына шығып тұрған кезде бізде жаңағыдай барлық жағынан Алланың алдында тұрғанын сезінуге тырысуымыз керек. Сонда яғни сынақ демекші, сынақ. Бұл өмірдің мәнісі сол сынақта. Құранда Алла Тағала Мүлік сүресінде айтады, Алла Тағала өлім мен өмірді сендердің қайсы бірің жақсы амалды көбірек жасайды деп жаратты дейді. Яғни жарыс бұл айтқанда. Алла Тағала бізге Құран кітапты жіберіп, пайғамбарларды жіберіп, жолды көрсетіп қойды. Мынау тура жол, мынау бұл айтқанда бұрыс жол деп. Сонда біз сол жақсылыққа қарай ұмтылу бұл өмірде мақсат. Яғни әртүрлі Алла Тағала сынақ жібереді. Не үшін жаңа айтып кеткендей, сол Алланы есіне алсын. Бір аятта келеді. Біз сендерді дейді ашық теңізге шыққан кезде үлкен толқындардан құтқарып, құрлыққа аман есен шығарсақ, сендер сол қиындық кезде, толқын пайда болған кезде маған жалбарынасыңдар да, аман есен құтылғаннан кейін мені ұмытып кетесіңдер. Яғни біздің басымызға сынақ келмесе, біз не істейміз? Пенде ретінде Алла Тағаланы ұмыта бастаймыз. Дүниеге көбірек кетіп қаламыз. Сондықтан біздің басымызға сынақ келіп тұрса, сынақтың енді әртүр бар әрине, бізде Құран кәрімде Алла Тағаланың өзі бізге жалбарынуды үйретеді. Бізге көтере алмайтын сынақтарыңды бере көрме деп, Бақара сүресінің соңғы аяттарында келетін, намазбен бірге миғраждың сыйы ретінде берілген аятта. Яғни былай айтқанда, Алла өзі бізге солай жалбарынымызды, көтере алмайтын сынақтарды бізге бере көрме. Жақсы аға, бізде тақырып өзекті ауқымды болғандықтан көрермендер толассыз хабарласып жатыр аға. Тағы да бір қосып көрсек. Айта беріңіз, біз сізді тыңдап отырмыз. Мен намазымды оқып жүрген едім. Сонан кейін балалы болғаннан кейін бір 2-3 жылға үзіліп қалды. Енді қазір қайта жалғастырдым. Сол күнә бола ма, қалай оның өтемі қалай болады деп сұрайын деген. Жақсы, аға бізге тағы да хабарласқан көрермен бар екен, оны да қосып көрсек. Я көрермен, сіз тікелей байланыстасыз. Сау болыңыз болса. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Біз сізді тыңдап отырмыз. Менің бір сұрағым бар еді. Міне отағасым 2 жыл болды ауырады. Осы уақытқа дейін намаз оқыған кісі ғой. Енді намаз жатып оқуға да болады, отырып оқуға болады деген білеміз ғой. Енді ол кісі деді, мен дәретім жоқ, мен қалай намаз оқимын дейді. Жақсы, хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Шамалы сәттерден соң жауабын аласыз, Алла берсе. Аға, енді мынау алғашқы көрерменіміз айтып жатыр, анау жүкті болғанмын дейді. Енді сол аралықта біраз намаздарын жаңа қаза қылып қойған екен. Соның өтемі қалай болады, күнә бола ма деп жатыр. Енді жалпы намазды қаза ету мәселесіне тоқталатын болсақ, негізінде қаза бұл ұйықтап қалған жағдайда, әртүрлі жаңағы мысалы айтатын болсақ, бір қаншама сағатқа созылатын бір ота жасатуға кіріп кетсек, бір есімізді айырылып, сондай бір адамның өзі еркінде болмайтын жағдайда ол кейіннен қазасын оқиды, оған күнә болмайды. Ал енді бір
жұмыс істеп жүріп, бірдеңе тіршілік деп жүріп, жаңа намаздың уақытын өткізіп алса, ол қаза болады, қазасын оқуымыз керек, міндет. Күнәсіз де болады. Өйткені жаңа намазды өткізіп, белгісіз жаңа деп әр себептерден етіп. Сондықтан жүктілік кезінде жалпы намазын оқи беру керек. Әйел кісілердің өзі намаз оқи алмайтын уақыттары болады, таза емес уақыттары. Ол жаңағы белгілі айлық недегі уақыттары, одан кейін жаңағы сәбиді дүниеге алып келгеннен кейін 40 күн намаз оқымайды. Одан кейін уақыт өткеннен кейін не істеу керек? Қайтадан ары қарай дүниеге сәбиін алып келгеннен кейін, тазаланғаннан кейін намазын бастап ары қарай оқып кету керек. Жаңағы жылда оны бала күтіп жатыр екен деп намазды тастап қою, бұл бір жағынан былай айтқанда күнә болып саналады. Сондықтан әрине ол қазасын өтеуіміз керек сонда да. Енді қаза жылдап намаз қаза болып кеткендіктен оның ретін сақтау міндет емес. Міндетті түрде жаңағы бірінші ана жылдыкін оқуым керек, одан былай деген сияқты. Күнделікті жаңағы мүмкіндігінше, мысалы таң намазын оқыса, таң намаздан кейін тағы да қазаға ниет етіп, бұрынғы қаза болған намаз деп қосымша тағы қазаларын оқып алу керек. Белгілі бір мүмкіндік болған кезде қаза намаздарын оқуға болады. Өйткені бұл енді былай айтқанда жаңағыдай бір не емес, намазын бастап, намаздың парыз екенін біліп, әбден кейін барып бірнеше жылға намаз оқымай кеткен. Сонда қазасын оқуымыз керек оның. Әрине сондай ақ бұл жаңағы айтқандай, бұл қаза қылуға себеп емес. Сондай ақ Аллаға тәубе етіп, өткен жаңағы намаздарымыз қаза жіберіп алғанымызға Алла тағалаға жалбарынып дұға етуіміз керек. Жақсы аға, мына енді екінші көрерменіміз айтып жатыр ғой мынау. Жаңағыдай жолдасым орнынан жаңағыдай жүріп тұруы қиындау деп жатыр. Енді дәрет алу мәселесі өте қиын екен. Сол мәселені де түсіндіре кетсеңіз. Енді егер адамның өзінің дәрет тұрып дәрет алуға мүмкіндігі болмаса, айтқанда дәреттің жаңағы парыздарын бетін жууға, қолын жууға, жаңағы дәреттің парыздарын орындай алмайтын жағдайда басқа адамдар көмектесуіне болады. Басқа жаңағы жолдасы, баласы деген сияқты, ол кісілер дәреттеп бетін жуу керек па, бетін жуғызып, қолын жуғызып, былай айтқанда мүмкіндігінше солай жаңағы дәретін нетіп, ол кісі тұра алмайтын болса, жатып құлшылығын, намазын оқи беруіне болады. Дені сау адамдарға басқа адамнан көмек сұрау мәкрүх болып саналады да, дені енді мүмкіншілігі жоқ болғандықтан басқа адам оған көмектесіп, жаңағы екінші бір адам дәретін толықтырып, ары қарай жаңағы намазын оқи беруіне болады. Жақсы, Серікжан аға, Алла разы болсын, мына көрермендеріміз жалпы көкейіндегі күмән мен сан сауалдың жауабын алды деген ойдамыз. Енді Әшірбек аға, айтып жатырмыз ғой, осы құлшылық дегеніміз ойдың бағытын түзейді. Жалпы бәрі өзінің ретімен әйтеуір реттеле бастайды. Осы ретті айтыңызшы, намазға дейінгі Әшірбек ағамыз бен намаздағы Әшірбек ағамыздың бойында қандай өзгерістер байқалды? Жалпы қаншалықты рухани тұрғыдан жетілдіңіз? Енді мен жетілдім деп айту өте ауыр, өте қиын нәрсе. Жалпы әр пенде, жарық дүниеге келген әр адам өзінің Алланың құзырындағы бір бөлшегі екендігін, Алла жаратқан ғаламның бөлшегі екенін сезіне бастау керек ол. Ғалым адам болсын, ол жаңалық ашсын, ол астронавт болсын, немесе кәсіпкер болсын, мәселе онда емес. Мәселе ниет қандай болса, жетек солай болады екен. Барлық қасиетті Құранда Аллах субханаху тағала Бақара сүресі ғой 153-156 аяттың қазақша мағынасында айтады. Пайғамбарымызға, ей пайғамбар, саллаллаху алейхи уассалам дейміз біз. Егер құлдарым сенден мен жайында сұраса, сен оларға айт дейді. Мен оларға өте жақынмын дейді. Олар не тілесе, мен тілеуін беремін дейді. Сол әуеде ғой. Бірақ олар да маған мінәжат етіп, маған толығымен бойсынсын дейді. Осын оқығаннан кейін мен санам оянды. Өз санам. Әрбір адам сондай бір нәрседен серпін алу керек. Сонда намазды былай эфирде отырып алып қазір былай десе, ол шынайы нәрсе болмайды. Адамның жан тәнімен келеді ол. Өйткені жан тәні Алла жаратқан, Алла бізбен жан тәнімізде бірге тұр.
жанымызда түгел. Демек, мен өте жақымын деген сөз күре тамырдан да, мына жүйке тамырдан да жақын Алла ішімізде нұр, жан тұр. Ол Алланы кекенін ұмытпайық. Мен соны түсіне бастаған. Нан кейін барып есім кіре бастады. Жан, кез келген жан Алланың бұйрығымен денені тастап, егесіне қарай ұшып кетсе, ел жабайы сөзбен өлді дейді. Жоқ, ол егесіне қайтты. Қайтып кетті. Денені тастап кетті. Дене арқылы арғы заман, арғы дүниеде кірген бойда сенен сұрақ кетеді. Қандай адам бол? Сен қайыршы бол, ғалым бол, бай бол, миллиардер бол, патша бол, бәрі-бір сұрақ бірден кетеді. Бірден сұрақ қалынамыз. Осын түсінгенде тіпті қорқынышпен ұмтылыс пайда болды. Кім деген, қазіргі қай діндегі? Бір ойта тек мұсылмандар сұралады. Жоқ, жер бетінде жаралған тірі-тіршіліктің бәрі сұралады. Құранда айтылған, маған тауда, таста, өсімдіктерде, жаратылыс, жануар, ауа, су, күн, барлығы маған сәжде етіп тұр дейді. Мінәжат етіп тұр. Күллі ғалам Алланың құзырында тұр. Оның жанында бір ұс тарыдай ғана адамзаттың, бір ұс шаң секілді адамзаттың бар көлемі. Осын түсіне бастаған кезде менде қорқынышпен енді арғай қалай жалғастырамын, не істеймін деген ізденістер пайда болды. Кітаптар оқып, Құранның қазақшасын, мағынасын оқып. Сонан кейін барып, адам өзін іштей бекітсе, Аллах менімен бірге жүр. Бес уақыт сені күтеді, мұны имам айтып отыр. Сөйкен, бес уақыт саған сәжде етуді күтеді. Жаның оның куәсі, жанның арқылы хабар кетіп атыр Аллаға. Жазды батыр ғаламда. Бұл ғаламдық, бұл компьютер бәрі бер жақтағы информация. Ғаламдық имани нәрсе жазылып тұр бәрі. Арғы дүниеде қай діндегі, қай адам, қандай нәрсе барып қарын сен бірінші намаз сұрайтын себебі. Сен жасаған еңе, жаратқан еңе сәжде қылдың ба, жалындың ба, қалай жалындың. Сонда барып жаңағы адам өзін өз осындай биікте ойлап, күнделікті мына күйтің тіршіліктен кішкене болса да адагүде жаңағы бой үзіп, Аллаға беріле басса, Алла тағала өз көтеріп әкетеді де, өз сәждені өте терең қылады. Сонда намаздың рахат екенін білесіз. Жан рахаты намаз. Әсіресе түнгі намаз, таңғы намаз. Ал сәждеге бергенде бүкіл жан дүниеңмен Аллаға құлап тұрсыз. Алла ғана біледі. Бар тілеуіне есіміз. Сондықтан біз осыны намаз оқимын деген адамдар ең әуелі осыны түсіне бастау керек. Сүре жаттамайса да Алла деп сәждеге жығылған адамнан Алла еш уақытта Алла оны жерге тастамайды. Сондықтан менде өзгеріс, ол мен туралы емес. Кез келген жамағатта, кез келген пендеде осындай биік өзгерістер болса, имани өте. Және бүкіл қазіргі мына дүниеге, жарты әлем дүниеге бет алып, көше-көше реклама, телевидение, смартфон, бәрі рекламада жарты әлемнен астамы Аллаға сәждеді. Адамзат қай жаққа баратыр? Тағдыр ертең не болады? Оның ішінде біздің халқымыздың тағдыры не болады? Соның ішінде біздің отбасымыз бен біздің әулетіміздің, балаларымыздың тағдыры не болады деп ойлану керек. Сол үшін намаз оқимыз біз. Сол кейінгі ұрпақты тілеп, халықты, елді, жерді тілеп намаз оқимыз. Елдің бәрі ойлайды, мешітке барғанда мешіттегілер өзінше намаз оқып атыр, мемнияқты өзінше жүр. Олар бүкіл халықты сұрап атыр. Өздеріңіз міне, сәжде сіздей жастар, имамдар басында тұр. Сәждеде Алла тағала өзінен бастап бүкіл халықты тілеп атыр. Демек, халықтың болашағы бар, келешегіміз бар біздің. Менің осындай өзгерістерді өзім арқылы сездім. Бәрекелді аға, жалпынау Алла тағала пенделеріне осы намаздан артық құлшылық жүктемеген екен де. Сондықтан да біз осы жасаған ғибадаттарымыз бен тақуалығымызға орай Алла тағала бізге де жаңағыдай жұмақтың нығметтерін сыйға тартады деген үміттеміз. Енді жалпы Серікжан аға, намаздың мынау пайда фазилеті өте көп қой. Енді осы тұста мына көрермендерге біз біле бермейтін, қадіріне жете түсіне бермейтін бес пайдасын айтып беріңізші. Енді намаз ең бірінші намаз құлшылығы. Бұл жаңа айтып өткенде адамды, былай айтқанда адамның бойындағы тәкаппарлық қасиетін жояды. Өйткені адам өзін құл деп, өзін пенде деп сезінген кезде, яғни ол намаз арқылы болады біріншіден. Одан кейін енді намаз
жаңа айтып өткендей Құранда Алла Тағаланың өзі айтып отыр, барлық жаманшылықтан тыяды дейді. Яғни намазға бастағаннан кейін адамның жүрегі жұмсай бастайды. Адамның мына өткені, адамның жаңағы күнә жасай-жасай жүрегі қатты тасқа айналады. Ал енді соны қайтадан жаңа намаз оқып, Аллаға құлшылық қылып, жаңағы тәубаға келіп, Алладан истиғфар тілеген сайын оның күнәсі төгіледі. Хадистерде келеді, адам рүкуға барғанда оның күнәсі төгіледі, ал сәждеге барғанда бүкіл күнәсі төгіледі дейді да. Бүкіл сәждеге барған кезде басыңыздағы, былай айтқанда, барлық күнәңіз төгіледі. Сондықтан күнәңізден арыласыз сіз. Сондай-ақ не істейсіз? Намаз оқыған адам бұл өзінің Алла Тағаламен байланыста екендігін. Қандай да бір күйзеліс болса бойында, қандай бір қиын сынақ, жаңа сынақ деп жатырмыз ғой. Ол не істейді? Басқа намаз оқымайтын адамдар сияқты емес, ол Алла Тағалаға жалбарынады. Оның жаңағы қандай басына қиыншылық келсе, екі рәкат намазын оқып, Аллаға жалбарынып, Алладан сұрайды. Сондықтан оның жаңағы мына ғылымның тілімен айтатын болсақ, оның жаңағы стресс дейді, әртүрлі жаңағыдай бір күйзелістерге бармайды ондай намаз оқитын адамдар. Өйткені ол адам несі Аллаға жалбарынады, барлығы Алланың қолында екендігі, Алланың қалауымен болатындығын түсінеді. Сондай-ақ енді мынау намаз құлшылығы, жаңа айтып өткендей, басқа құлшылықтардан ерекшелігі намаздың. Бұл арнайы жаңа тазаланасыз, дәретіңізді аласыз. Одан кейін жаңағы бүкіл жаңағы тұратын жеріңіз таза, киіміңіз таза болды. Былай айтқанда бір Алланың алдында бір тәніңізді тазалап барып тұрасыз, ары қарайда сіз рухани тазаланып. Барлық былай айтқанда тазалыққа қарай ұмтылуға. Сондықтан намаз құлшылығы жалпы адамды әрі тәнін, әрі жаңағы жан рухани тазалайды. Өйткені Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хадисінде айтады сахабаларына, сіздердің есіктеріңіздің алдынан, үйлеріңіздің алдынан бір өзен ағып жатса, оған барып күніне 5 рет сіздер оған жуынсаңыздар кір қала ма дегенде, ешқандай кір қалмайды деп жауап береді. Намаз да дәл сондай дейді да Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам. Яғни күніне 5 уақыт намаз оқыған адамның күнәларынан барлығы арылады, пәк болады, пәк күйден дейді. Сондықтан енді намаздың жаңағы кейбір кісілер жаңағы физикалық тұрғыдан адамға пайдасын айтып жатады. Ол енді екінші орындағы нәрсе әрине. Намаздың негізгі мақсаты адамды құлшылық, негізгі мақсаты Алланың алдындағы. Сондықтан жаңағы пайғамбарымызға бекерден бекер намаз миғражда сыйға тартылды. Өйткені миғраж деген Алланың құзырында Алламен тікелей сөйлесу, сондықтан намаз күніне 5 уақыт біз Алла Тағаламен сөйлесіп, Алла Тағаламен былай айтқанда естейміз, жүздесеміз. Оған жаңағы мұң мұқтажымызды айтамыз, жалбарынамыз. Сондықтан намаздың ең басты жаңағы қасиеті дейміз ба, несі, бұл адам баласын рухани тәрбиелеу, тазарту болып саналады. Жақсы, енді бәрімізге де сондай нақты ниет, қатты ықылас нәсіп болсын дегім келеді. Аға, енді осы жалпы жас кездегі құлшылық пен қартайған кездегі құлшылықтың арасында бір үлкен айырма бар ғой. Енді қартайған кезде құлшылық ету, дәрет алу деген мәселе өте қиынның қиыны. Осы тұста мынау өзбекстандық бір халық ақынынан бір журналист сұхбат алыпты өзіміз секілді. Журналист халық ақынына сұрақ қойды, апа, енді сіз қаншама өлеңдер жаздыңыз дейді. Сол өлеңдеріңіздің ішінде бір өзіңізге, жүрегіңізге жақын тартатын қандай өлеңіңіз бар деп сұраса, сол апамыз айтады дейді, мен арасында көп өлең жаздым, сол өлеңдерімнің ішінде ең жақсы көретін өлеңім Мұхаммад Юсуф деген кісіге жазған өлеңім дейді. Ол Мұхаммад Юсуф деген кісі Өзбекстанда Шейх Мұхаммад Садық деген ғалым өткен екен ата. Естуіңіз бар, білесіздер, мүфти кісі, сол кісінің әкесіне жазған өлеңім дейді. Бірақ мен ол кісіні өмірінде көрген жоқпын дейді. Сөйте тұра сол өлеңімді неге екенін білмеймін, өзім қатты жақсы көремін дейді. Сөйтсе журналист сұрайды ғой оның мәнісі неде, қалай деп. Мен бір күні бір санаторияға бардым, санаторияға барғанымда сол жердегі қызметкерлер маған айтты дейді. Осында біздің мүфтиіміздің әкесі келіп ем қабылдады, дем алды. 5 уақыт намазынан бөлек ол кісі нәпіл намаздарын тастамайтын еді деп айтады. Қария болса да, жүріп тұруы қиын ақсақал болса да, сөйтіп біз оған айтамыз дейді, ата, сіз елмен бірге, жұртпен бірге 5 уақыт намазыңызды оқыңыз да жата беріңіз, өзіңізді де әуреламай қойыңыз, бізді де қинамай қойыңыз деп. Сол кезде мынау нәпіл намазын оқып болған Мұхаммад Юсуфтың жауабы дейді да, аға, егер дейді жаным осыған шыдаса шыдасын, шыдамаса шығып кетсін депті. Мен нәпіл намаздарымды, қосымша құлшылықтарымды тастамаймын деген екен. Енді бәрімізге де осындай нақты ниет, қатты ықылас нәсіп болсын дегім келеді. Енді біздің эфирдің де аяқталуына шамалы ғана уақыттар қалды.
Енді бізге арнайы келгендеріңізге, уақыт бөлгендеріңізге көп-көп рахмет айтам. Алла Тағала мынау барша ниеттеріңіздің орындалуын нәсіп етсін. Қандай да бір қайырламаларыңыз болса, Алла бәрінде сауапқа жазсын деген білет. Иә, құрметті көрермен, сөз соңында айтарымыз, адамның өмірі шектеулі, күні мен түні санаулы. Осы қысқа өмірде негізгі іс құлшылық қылу. Өйткені бұл өмір сынақ үшін берілген. Егер де Алла сіздің арман тілегіңізді орындағанын қаласаңыз, сіз де Алланың бұйырғанын орындаңыз. Сонда бәрі де берекелі болады. Құдіреті күшті Алла бәріміздің де жолымызды ашып, екі дүниенің рахатына бөлесін. Аман саулықта жүздескенше ағайын.